Осы мешіттерде басқа мешіттерге қарағанда көбірек ол бауырлар. Бірақ олар келетін болса көбінше намазға жақындап келеді, немесе уағыздан кейін келеді. Біз оларға ескертетініміз сол, мысалы саудиялық студенттерге, студенттердің фатвасын алып отырды олар. Саудияда мына жерде үлкен шейх көрсей отырды, мысалы шейх Аббат сияқты, шейх Сархал Фаузан сияқты. Олардан сұрамайды да, Ділмұраттан немесе Назарбаевтан немесе және біреуден сұрайды. Ділмұрат тұрып айтады, ғұламалар бүйтіп айтады, біз бұлай айтамыз деп. Сонда ғұламалардан ол ғалым болып кетті ме? Сол жерде шейх Фаузан тұрды, немесе шейх Аббат тұрды, одан сұралмайды. Олар не деп айтып жатыр десе, қазіргі күнде шейх Сархал Фаузанның ең ақырғы несі шықты, уағызы, фатуасы шықты. Мешіт болсын, қай жерде болсын, уағыз жасалып жатқан болса, соны тыңдамаңдар деп айтпаңдар. Кім тыңдамаңдар деп айтатын болса, қателеседі. Енді осы фатуаны ескеннен кейін ол сыртта тұратын болса, демек кімнің айтқанымен жүріп жатыр ол? Ғалымдардың айтқанымен жүріп жатқан жоқ та ол.